Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада түрлі сала мамандармен кездесулер өтіп тұрады. Мәселені бүгін ақын Қайырхан Жеңісбекұлы және зергер Нұржігіт Нұрланұлы жастарға сөз өнері мен зергерлік өнердің құндылығы туралы айтып берді. Көпшілік назарына зергерлік бұйымдары көрмесі ұсынылды. Жалпы зергерлік өнерді өзім Алматыдан курс оқығам, сол жақтан үйреніп келдім. Осында Ақтөбеден ашып, өзім қазіргі таңда айналып жатырмын. Өнімдерімді қазіргі таңда Инстаграм арқылы сатып жатырмын. Студенттер де келіп жатады, және де өзімнің ортамнан да жігіттер бар, қыздар болып келіп үйреніп, менен оқып шыққанда студенттер, әртүрлі оқытушылар бар.